Түсінген шығарсыздар, микрофонды бекерден бекер алған жоқпын. Шымылдық жабылсын. Қалай ойлайсыздар, кес үміткер кімге келді? Самғат? Қалай ойлайсың, кімге келді үміткер? Самғат, не болды? Қатты ойланып кетіпсің ғой, көңіл күйің түсті ме, не болды? Жоқ, ештеңе болған жоқ. Алған ұпай сандары ұнамады ма, не болды? Жоқ, барлығы жақсы. Үміткер күтеміз. Керісінше, қолдаушылардың арқасында бірінші орынға еленіп отырсыздар. Бір ұпай сіздердікі. Сайыста да жақсы нәтиже көрсеттіңіздер. А, Самғат? Иә, рахмет. Барлығы жақсы. Өзіме үміткер күтемін. Иә, өзіме келген шығар деп ойлаймын. Ал, Мадияр? Негізінде Мэри бүгін азаннан бастап жындам жүрген сияқты, бір мысын басатын, бір жақсы бір жігіт келсе екен Мэриге. Иә. Мариям? Маған келмейтін сияқты. Өйткені мен қазір түсініп жүрмін да, мен Аслан келген кезде бір қатты жынданғанымды көрсетіп қойдым, сол үшін мені басқаша түсініп қалып жатқан сияқты ұлдар. Енді Асланның қатысы бар ма, үміткердің келмеуіне, жоқ па, оны да көре жатармыз. Жандәулет, сіз қалай ойлайсыз, кімге келді үміткер? Айтыңызшы. Көріпкелдік қасиетіңізге сүйенетін болсақ. Самғатқа келген сияқты. Керемет, ендеше экранға назар аударыңыз, көрейік, білейік. Өтірікші шынайы. Өтірікші шынайы. Егер де сіздің жасырғаныңыз жоқ болса, мен танып кеміз. Самғат, жайғаса ғой. Жандәулет, бәрекелді. Сезу қабілетін кәдімгідей күшті дамыған екен. Жаңа негіз Аружанға да айтайын деген, просто үлгермей қалдым да. Өткеннен кейін енді атын басын жібереді ол да. Айтар, білмеймін, негізі соңғы уақыттар өзімде қорқып жүрмін. Ал Самғат, қалайсың? Қобалжып отырмын. Неге? Ұзақ күткен үміткерің, бүгін эфир басталған сәтте айтқан едің, екі аптаның көлемі болды үміткер келмегеніне келіңіздер деп. Иә. Қуаныштымын. Не айтам, қуаныштымын, тезде шығып таныссақ жақсы болады негізі. Көңіл күй жақсы ғой? Жақсы, иә, күшті. Ендеше қарсы алайық, келіңіз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Самғат, өте сондай әдемі ару келіп тұр. Есіміңіз, танысайық. Есімім Айым. Айым. Қапшағай қаласынан, Қонаевтан. Жасым 20-да. Жасыңыз 20-да. Немен айналысасыз, Айым? Қазірге айналыспаймын, ой, жұмыс жасамаймын. Оқисыз ба? Оқу бітіргенмін. Мамандығым модельер-закройщик. Тігінші. Модельер-закройщик. Тамаша, керемет. Біздің Самғатты бақылап, қарап жүргеніңізге біраз уақыт болды ма? Келгеннен. Қай қырын ұнатып келдіңіз Самғаттың? Самғаттың? Сабырлы, күшті. Білім, мені өзі ұнады. Ал отбасыңыз біле ме Самғатқа келгеніңізді? Иә. Именно Самғатқа кем білмейді, бірақ келгенінді біледі. Самғат, 20 жаста, Айым есімді аруымыз, қазіргі таңда жұмыс істемейді. Модельер-закройщик маман бітірген. Сені жобаға келгелі бері зерттеп бақылап жүр. Иә, Айым, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Мен танып келгеніңізге рахмет. Сосын үйде неше ағайындысыздар, соны білгім келді. Біз үйде алтаумыз. Алтау? Мен төртіншісімін. Мен үйдің үлкенімін және бір ұлымын, жалғыз ғана ұлы. Ата ана, ата енемен тұруға қалай қарайсыз жалпы? Жақсы. Жақсы, жалпы келіндік өмірге дайынсыз, иә? Иә. Айымға сұрақ қойып кетсем бола ма, өтініш? Айым, сіз жалпы келетін кезде ата-анаңыздан сұрап келдіңіз ба? Себебі қапшағайлықтардың көбісі негізі ата-анасынан сұранбайды ма, сондай ғой? Сұрандым. Айымға өзім сұрақ қойғым келіп тұр. Айым, сіз бос уақытыңызда немен айналысасыз? Негізі осы жарты ай болып қалды, бір жерде істеген ояқ бір нелермен жабылып қалды да. Қазір пока үйде балаларға племянницалар. Жоқ, сіз жалпы өзіңіздің сұрап отқаны бос уақытыңызда немен айналысқанды ұнатасыз? Қызығушылықтарыңыз бар ма ортақ?
қызығушылықтан мен мысалы өзім ән айтасыз. Керемет. Кәсіби түрде ән айтасыз ба? Жоқ, кәсіби емес, өзім үшін былай кеде. Жоқ, жоқ, жоқ. Қазір пока айтып келіп тұрған жоқ. Енді білесің ғой, біздің Самғат әнге өте жақын жан. Енді қаласаңыз, қазір айтам десеңіз, қатысушылардың сұрауы бойынша. Қазір айтып келіп тұрған жоқ, келесі жолы болса. Келесі жолы. Иә. Кішкене қобалжып тұрмын. Бірінші шығып тұрғаннан кейін. Иә, алғашқы келуі ғой, енді аруымыздың қатты қинамай қояйық. Бәлкім болашақта дуэт жазып келетін шығар, иә, екеуі осы жерде әдемілеп сондайтын шығар. Негізі шынымен де қыз да ән айтады, жалпы жігіт те ән айтады, екеуі де бір-бірінің темасын түсінетін өте керемет бір жұп болатын сияқты. Бақытты болыңыздар, екеулеріңіз бір-біріңізге керемет жарасасыздар. Мына жақта шыны керек бір екеуінің ұқсастықтары бар да, және де екеуінің де қастары бар ғой, кәдімгідей бір-біріне жарасымды болып тұр, кәдімгі күшті ше. Және де мына жақта керемет бір сұрақ қойғым келіп тұр да. Жоқ, шынымен қараңдаршы, қастары кәдімгідей керемет қой. Және де енді сіз жалпы жігіттің қандай қырларын бағалайсыз? Айтқан жоқ. Жігіттің ең бірінші жоқ, маған ақша маңызды емес. Ең басы маған деген сыйластығы, адалдығы. Енді барлығында классика жауап деп ойлаймын. Айым, қош келдіңіз. Сізді көргенімізге қуаныштымыз. Өте әдемі қыз екенсіз. Бірақ та енді мен енді бұл көрікпелді қасиетім емес, жай ғана Мейірбектің жеке ойым. Негізі мен жұп көріп отқан жоқпын, өкінішке орай жұп шықпайтын секілді. Менің ойымша өткені білмеймін енді. Самғаттың бойында қандай күйде екен, бірақ та бір нәрсе мазалап жүрген сияқты да Самғатты. Білмеймін, бір таныстыққа толығымен дайын емес сияқты жігітіміз. Сол жағынан кішкене болмай қалады-ау деп ойлаймын. Жоқ, таныстыққа дайынмын. Жалпы өмірімде бір түсініксіз нәрселер болып жатыр жалпы. Білмеймін, сол күйзеліс па, білмеймін, сол нәрсе. Отбасылық жағдайларға байланысты ма? Жоқ, отбасылық, шүкір, барлығы жақсы, өз басыма байланысты. Бір-екі нәрселерді түсінбей жүрмін. Ол не болуы мүмкін? Ішкі сезім, махаббат, жоқ әлде өзінің жеке басының шаруалары, мәселелер шешілмей жатқан? Жеке бастың шаруасы деп те айталамын негізінде. Ондай бір ішкі дүнием. Бір нәрсені көз деген сияқты. Жолы болмай соңғы кездері сондай болып жүр. Бір маза солмай. Сондай жоқ. Көз деген шамалы былай айтылған нәрсе ғой негізі, бірақ ол нәрсені мен былай деп естідім да, дуа деген құсатып естідім да, ол нәрсені. Біреу жасауы мүмкін бе? А? Біреу жасауы мүмкін бе? Иә, сондай нәрсені естігеннен кейін мен ол информацияны білемін да, ата не болатынын. Ол жайында барлығын білемін да. Ал оны саған кім айтты? Жоқ, мен ол нәрсені өзім, бұл жердегілер емес, өзім жалпы таныстарым айтты. Жоқ, соны енді айтып берсе бізге де, енді Самғат қараш, саған не деді? Саған қарасам дуа бар сияқты деп бір досың айтты ма, көріп келді осың? Жандаулет? Жоқ, ол нәрсені айтайыншы. Енді бір кісі сондай нәрсеге, сол жерге барған. Енді менің неуімді көрсеткен ғой, енді жалпы мүсінімді ма, суретімді ма, сол кезде айтқан өткен өмірінен бір дуа бар деген сияқты қылып айтқан. Ол нәрсені былай қарапсаң енді сенбеуге болады, бірақ лично өзім ол нәрсені мен өте қатты қабылдаймын да. Содан кейін бір бұйырса, бір алдағы уақытта бір мешітке барып, бір шамалы. Сенесің ғой сондайға? Ол нәрсеге сенемін, иә. Потому что Самғатқа шекеңе күйе жағып жүр деп айтқым келіп тұр да, сұрағым бар еді. Оның бір алдағы болатын, енді Құдай сақтасын, нелерін білемін да. Не болуы мүмкін сол нәрсені, иә, последствиясын. Ал кім жасауы мүмкін оны? Егер де сол жағдай болса шынымен де. Жоқ, ол нәрсе кім жасаған білмеймін точно, бірақ өткен өмірінен деп айтты ол нәрсе. Шахмат, ау, Венера ханым, кешірім сұраймын. Осы негізі Анара келмей жатып, Самғаттың көңіл күйі дұрыс етті. Анара келгеннен бастап осы екі күннен бері қатты андай мұңайып, депрессияға ұшырап жүрді. Сондықтан Анара жауап беріп кетсеңіз, Самғатты дуаламадыңыз ба? Жоқ, ол маған байланысты емес. Мен ойлаймын, Аружанға байланысты, сайысқа байланысты деп ойлаймын. Екеуі осы сайыс басталғалы бері ұрысып жүрді. Соған көңіл күйі түсіп жүрген сияқты деп ойлаймын. Бірақ ортаға шыққанда бізде бәрі жақсы дейді ғой, сыртта ұрысып жүрмей екеуі негізі. Келіспеушіліктер болып жүр ау деген ойдамын. Жоқ, ондай айқай, ондай ештеңе жоқ. Нормально бәрі, Аружан екеуміз. Келіспеушілік, ұрысу емес. Неге екеуіңіз екі бөлек отырдыңыздар? Просто солай осы жерге отырғым келді. Енді шамамен сайыстың аяқталуына бірнеше кезең ғана қалды ғой, бірнеше күн. Мен де сұрағым бар еді. Кешеде ортаға шығып подиум көрсеткенде де Аружанның көңіл күйін көрдік қой негізі.
Bırak jılı jabuğa tırstıñızdır. Samğat. Bu iştiñe joq, biz bärin normalde. Jaqsı ma bärin? Ya, jaqsı, jaqsı bärin küşti. Negizi şınmen de mistikalıq dünyeler bar goy. Bul jer bu ömirde jäne de eger de şınmen sonday jağday bolsa üytip oylanıp tolğanıp jürüñ qajeti joq. Barıp kerisinçe oqtılıp tazartıp ayaqqa turğan dürüs bolat. Sebebi ol närseni eşqaşan da sen özün jeke tulğa bolıp şeşimin tappaysın jäne onı şeşe almaysın. Sol sebepte belgili bir mamandarga barıp jaqsılap oqtılsaŋ bolat. Ya, sol sebepte sol närseni öte qattıq qabıldayım onday närseni. Sodan keyin mümkün sol närseni küdüktenip jürgen adamdardıñ tizimi bar mı? Joq, eş kimden küdüktenbeymin, bırak ötken ömirinen deyt, endi ötken ömirde qanşama adam boldı Venera xanım, o bilmeyim. Endi kimmen baylanıstı qaramasa ötüp ketuwi mümkün aralarında, ötüwi mümkün. Men jalpı aytayınşı, dostlarım arasında negizi kemenger bilet qanday adam ekenimdi. Birumen konfliktke keluwge, onday birinchi taraptan onday keluwge onday adam emesmin. Sondıqtan da olay bir üştesip alğan eşkim joq negizinde. Bilmeyim. Endişe köngülüñ alma деп айтқым келеді, Самғат. Сұрағым бар. Қазіргі таңда үміткер келіп отыр, иә, айым есімді өте әдемі ару, сені таңдап. Соған байланысты енді таныстықты жалғастырсаң, өз сұрақтарыңды қойсаң. Иә. Ал сөз кезегі өзіңде, айым, сіздің сұрағыңыз бар ма Самғатқа? Жоқ. Мен сұрақ. Енді шымылдық кедергі болып тұр ма, Самғат? Иә, бәлкім. Ашып көрсек. Сүйтікші. Шымылдық ашылсын. Келдіңіз, рахмет мен таңдағаныңызға. Өте сұлу, керемет қыз екен. Айым, сіздің алғашқы әсеріңіз. Ау? Сіздің алғашқы әсеріңіз. Күшті. Енді қысылып отыр ғой, ау Ақкенже. Қош келдіңіз, сізге сұрақ қойғым келіп тұр. Бізде Самғат қазір сайысқа қатысып жатыр ғой. Енді білмеймін басқаларда қалай, бірақ менің ойымша көп уақыт бірге өткізсең, бір кішкене болса да сезім пайда болады ғой бір адаммен. Саған, иә. Соған сіз көз қарасыңыз қалай? Ертең қызғанып қалмайсыз ба? Жоқ. Менде Самғатқа сұрағым бар еді. Самғаттың мен TikTok-тан, TikTok желісінен бір көріп қалған видеом бар еді. Сол жерде айтқан болатын, менде тағы бір давка болатын болса, мен самооценкам түсіп қалатын сияқты деп ол нәрсені не үшін айтып едіңіз? Кемеңгердің қасында болғаннан кейін бе деп қалай? Жоқ, ол нәрсе. Жоқ, бұл жерге неге кемеңгерді қоса бересіңдер? Ол бұл жерде бұл, иә, айтқан рас негізінде. Бұрында 10-11 класс кезінде неге самооценкам аспанға жетіп тұратын? Ал қазір білмеймін, не себепті екен, бірақ өз-өзіңді біреу мысалы айтады ғой енді, әдемісің деген қосым. Мен ол нәрсеге сене алмаймын да, самооценкамды көтере алмаймын өзім. Ол да бір проблема деп айта аламын, білмеймін не себепті екен. Ал сенімділігіңді көтеру үшін не істеу керек сол кезде? Мен сол айттым, өзім сенімділігім көтеру үшін білмеймін не істеу керек екенімді. Ал Асланның әңгімесіне байланысты айтарымшы. Осыдан кейін сенімділігім түсетін болса. Жоқ, әлде менің ойым, мен егер де самооценка вообще қай кезде түседі, мысалға қыз мысалы қарамай қойып белгілі бір нәрсені істейтін болса, онда самооценка түсіп кетуі мүмкін енді, не үшін екен? Иә, бәлкім, мүмкін, иә. Ондай мысалы қыздар айтып қалады ғой енді бір нәрсе. Демек сондай жағдай жақын арада орын алды ма? Жоқ. Енді мен түсінбей отырмын да, Венера ханым. Венера ханым, мен қазір түсінбей отырмын да, Аслан мен не үшін мені араластырып отырғанын. Самғат, екімізде қандай разница бар? Екіміз де бір жолмен жүріп келеатық, бір үйде тұрып жатырық, бірдей тамақ ішеміз. Иә, айта кетейінші, кеше де айттым негізі, кемеңгер екеумізді өйтіп бір от салғыларыңыз келсе, ол нәрсе Ол болмайды ондай нәрсе. Мен кемеңгер не прав болсын, мен не прав болсын. Мен всегда кемеңгерді қолдап өтемін негізінде. Самғаттың өзіне сенімділігіне не кедергі болып жүр соңғы кездері? Бәлкім бір ару бетін қайтарғаны ма, жоқ әлде қатысушылардың ойы бойынша кемеңгердің көлеңкесінде жүргені ме?
20 деген сұрақ қой. Барлығы жарнамадан кейін. Да жаңа таныстық самғаты таңдап айым есімді үміткер келіп отыр. Қатысушылардың қойған сұрағы соңғы кездері өзіңе деген сенімділігін қайда жоғалып бара жатыр. Самғат барлығы жақсы ма дейді? Е, оның қайда жоғалып бара жатқанын білсем, негізі оңай еді, негізі оңай болатын еді оның шешу. Білмеймін. Ұшып кеттім. Ал жиі кемеңгермен салыстырулар сенің шамыңа қатысы жоқ. Мен шамыма тимейді, мен потому что мен бауырым. Оның көлеңкесінде жүрмін деп ойламаймын. Так что керек емес деп айтылды. Ал кемеңгердің ойымен жиі келісесің бе негізі? Жиі құлақ асасың ба кеңестеріне мысалы? Кемеңгер, иә, екеуміз енді дос болғаннан кейін бір-бірімізге айтып отырамыз енді. Сол кезде иә, дұрыс нәрсе айтамыз ғой енді бір-бірімізге. Сол кезде құлақ асам, иә. Ол да менің құлақ асады. Енді құлақ асқанның кеше тікелей куәсі болдық қой, иә, Жанел балға ұпайға байланысты. Самғат айтқанда бірден ойын өзгерте салды кемеңгер. Ақыл айтқанда негізі бірімізге керегін жаңағыдай тыңдап отырамыз, бірімізге кеңес беріп, дұрыс мешер болса сразу бетіне айтып деген сияқты қатемізді. Біз солаймыз, қатеміз болса, мысалы отырамыз да, сол үшін шай ішіп отқан кезде, сен қатен осындай осындай деген сияқты бетіне айтамыз. И содан кейін бірімізден кешірім сұрап, осындай жаңағыдай жақсы жағын айтып кетеміз. Иә, дәл солай. Иә, негізі достықтарың күшті, ұнайды бізге. Менің де жалпы андай да, мен де біреу дуалаған сияқты. Жалпы мен Самғатты түсінемін да, мысалы, енді әдемі болған қиын. Мысалы, маған өте қиын. Мысалы, мен сен қалай сезінесің оны? Мысалы, мен бірінші маусымда қандай едім, иә? Қандай соска, қандай харизматичный, симпатичный едім. Қазір негізі осындай болса екен, бір өзіңді мақтай алатын. Жоқ, андай мына баланың шашы түсін өткен, мен бірінші маусымда шашым қалың еді. Еще арық едім. Мына бала семілсін деп мен біреу дуалаған сияқты. Сол дуадан бірге ана қапшағайда неге жақсан көрік пел бады естігем, сол қапшағайға бірге жолтатып, емделіп, ашылып істеп қайтайық. Негізі ана дуа дегеннен шығады. Соң кездер маған да бір күмісі енді әдемі болып көрініп жүрген сияқты. Жоқ, мына жерде. Бұл жерде біреудің қазіргі күйіп кешіп жүрген күйін ойынға айналдырудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Жігіттер, бастарыңа бермесін бұндай затты. Жоқ, мына жерде негізі ол бар нәрсе негізі. Бірақ енді білмеймін. Соны енді мүмкін я шынымен көз деген шығар. Енді Самғат әдемі деген сияқты қой, көз бар, тіл бар деген сияқты. Бәрібір енді бір мешітке барып барғаның жөн деп ойлаймын негізі. Егер өзің солай сезініп жатса, мешітке барып бір оқытылу жерге. Менің ойымша көңілдеріңізге алмау керек сонда нәрселерді. Көңілге алмасаң ба? Енді барынша алмау керек қой, бірақ ол нәрсеге мен сенетін болғаннан кейін ол қиынырақ. Енді Самғат, айым есімді үміткер келді. Таныстық жалғаса ма? Жалғасады, иә. Керемет. Ендеше бұйырса жақсы жаңалықтармен күтетін боламыз сізді. Бүгін әдемі кездесу ұйымдастырады деген сенімдеміз, иә Самғат? Ал қазір құрметті көрермен, бүгінгі эфиріміз тәмам. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Бұйырса ертең сағат 12:00-де НТК телеарнасында кездескенше сау болыңыздар. Бір болайық.